Қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге осындай хит болып жатқан пирогтардың бірі карамельный пирогты жасайтын боламыз. Соңына дейін қарап, міндетті түрде менімен бірге осы пирогты жасаңыздар. Пирогы өте дәмді, жұмсақ болып шығады. Сіздерге де осы рецептпен жасауға кеңес беремін. Ең алдымен біз қамырын жасап аламыз. Ол үшін бізге ұн, сары май, бір жұмыртқа және де 40 граммдай шекер және де осындай қамыр қопсытқыш керек болады. Ең алдымен ұнымызға құрғақ заттарымызды қосып аламыз. Шекер мен қопсытқышты салып араластырып аламыз. Сонан соң ортасына жаңағыдай дайындап қойған майымызды салып, қолмен ұжып крошка жасаймыз. Міне осындай крошка жасап аламыз. Сонан соң бір жұмыртқамызды қосып, жақсылап осындай қамыр илеп аламыз. Ол қамырымызды тоңазытқышқа кемінде жарты сағатқа қойып қоямыз. Сонда майы сіңіп, өзі жаңағыдай қамырымыз жақсы болып иі қанып тұрады. Ал оған дейін біз ортасындағы, пирогтың ортасына салатын салмасын дайындаймыз. Ол үшін бізге 200 граммдай қаймақ керек болады. Және де бір жұмыртқамен осындай қоюлатылған сгущенка, яғни вареный сгущенка керек болады. Соның бір құтысын түгелімен саламыз. Және де барлығын блендердің көмегімен езіп, бір кепкі массаға айналдыруымыз керек. Егер сізде блендер болмаса, онда миксермен де араластыруға болады. Міне біздің ортасына салатын салмамыз дайын, осындай бір қалыпты жақсы араласты. Енді формамыз дайындаймыз. Менде осындай ортасы алынатын форма. Май жақпаймыз, себебі өз қамырымыз майлы болғандықтан ол астына жабыспайды, тек сәл ғана ұн сеуіп қойдым. Сонан соң қамырымызды бір келкетіп астына орналастырамыз. Қолдың көмегімен осылай жан-жағына бортик жасап, барлық жеріне бір келкетіп тұтастай етіп орналастырамыз. Егер қамыр қолға жабысып жатса, онда ұн сеуіп отырып осылай жасасаңыздар болады. Енді дайындап қойған салмамызды қамырымыздың ортасына саламыз. Салмамызды осылай қасықтың көмегімен барлық шетіне бірдей етіп жайып шығамыз. Шанышқының көмегімен осылай қамырдың шеттерін, яғни бортиктерді осылай басып шығамыз. Ол енді тек сәндік үшін, піскен кезде барлық жер бірдей болып әдемі болып тұру үшін. Бұлай жасамасаңыздар да болады. Енді пирогымызды 170 градуста шамамен 40-45 минутта пісіріп аламыз. Достар, міне біздің пирогымыз пісті. Піскен кезде ортасындағы салмасы күмпиіп, яғни жоғары көтеріліп тұрады, бірақ ол суыған соң өзі басылады. Бөлме температурасында пирогымызды әбден суытып аламыз. Сонан соң 2 сағат тоңазытқышта ұстауымыз қажет. Сонда өзі жаңағыдай салмасы бір қалыпты болып, өзінің несін сақтап қалады, формасын. Енді сіздерге қазір разрезін кесіп көрсетейін. Пирогымыз өте дәмді, шаймен ішкенге прям тамаша, үлкен кісілерге және жұмсақ болып, әдемі болып шықты. Сіздер де осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Көргендеріңізде бұл пирогқа онша көп зат кетпейді. Үйде бар заттардан осылай әдемі пирог жасап, сіздер де үй-ішілеріңізді қуантыңыздар. Балаларға, үлкен кісілерге бұл пирог өте ұнайды. Міне өздеріңіз көріп тұрсыздар, оңай бөлінеді, сондай нәзік, қамыры да жұмсақ болып шығады. Егер сіздерге осы рецепт ұнаған болса, онда лайк басып және де комментарий жазып кетіңіздер. Сондай-ақ каналға тіркелуді де ұмытпаңыздар. Олай болса, келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.